алаш ардақтыларының, алаш қайраткерлерінің әруағынан өзіме көмек сұрадым. Ақаңның бейнесін халықтың жүрегінен шығара көріңізші деп. Әр күнгі ұйқыға солай кетіп, таңды сол тілекпен қарсы алып жүрдім. Дүниеде бір нәрсе жаман актер үшін, егерде кейіпкердің киімін киіп, кейіпкердің гримін жасап алып, бұл адамда мендей-ақ болған екен ғой десе, онда рөл шықпайды. Грим бір басқа, костюм бір басқа, сыртқы түр бір басқа, ал енді ішкі жан дүниеңмен оған айналу, ол адамның кейпіне ену үшін, сол адамның мұңын, қайғысын, қуанышын сценарийдағы жазылған оқиға бойынша да, тарихтағы шындық бойынша да өз бойыңа сіңіруің керек, және сол адам болып сіңіріп, сол адам болып халыққа жеткізуге тура келеді.